Шернияз Жалғасбекұлы, кілт. Детектив әңгіме. Тығаласында осымен жыл басталғалы 7-ші құқық қорғау қызметкері белгісіз жағдайда қаза тапты. Бәрінің де өлі денелері жалдамалы пәтерден табылған. Қоңырау дабылының ащы даусы мұнша жағымсыз болар ма? Сағат тілшесі күндізгі 11-лер шамасында соғып тұр. Түнгі кезекшіліктен шыққан Нәділ үшін бұл қоңырау сүрірленгеннен де сүреңсіз еді. Түн баласы көз ілмей, басбұзарлардың ізін торуылдаған ол қоңырау артындағы жағымды жаңалықты күтпеген еді. Демалыс уақытындағы шұғыл қоңырау бастығы Болатбековичке тиесілі екен. «Әділ, тірімісің? Тез жедел штабқа қосылып қылмыс орнына арналған жерге жет. Әлгі қылмыскер жетіншінің түбіне жетіпті. Майор Ысқақов екен өлген», деді. Бұның мақұлдауынсыз телефонды тастап жіберді бастығы. Дәл Әділдің туған күнінде өлтіріпті, құрғыр. Кешкісін отбасымен уақыт өткізіп, туған күнін атап өту жоспарда бар еді. Ендігі ол жоспардың көлеңкесі де қалмады. Асығыс-үсігіс аталған аймаққа аттанды. Кімге керек? Қатар-қатар жеті бірдей ұқсас өлім жай сәйкестік пе, әлде ұйымдасқан жоспарлы қылмыс па? Мұнша шығын кімге керек? Неге барлығы бірдей құқық қорғау қызметкерлері? Неге жалдамалы пәтерлер? Жоспарлы қылмыс болса, келесі кім? Бұл қылмыс орнына барамын дегенше, Әділдің сана төрінде жауапсыз қалып жатқан сұрақтары еді. Қанша ойласа да түбіне жетер емес. Ойланбасқа да амал аз. Өткен жолғы жиналыста подполковник Болатбекович бұған жақсылап ескерткен. «Келесі болып менің өлгенімді күтіп жүрсің бе? Неге қылмыс ашылмайды? Әлгі қаныпезерді табасың, болмаса істі тапсырасың. Қолыңнан келмесе, келмейтінін айт та орныңды босат», деген болатын. Істі өзгеге өткізу антына адалдыққа жатпайды. Әлсіздік танытып қолды бірақ сілтейтін сәт емес. Жабулы қазан қақпағы жабулы қалса, қалаған қызметінен де, жұмысынан да бір жолата қоштасу керек болмақ. Тергеуші болуын Әділ де, оның әкесі де арман еткен болатын. Азан шақырып атын қояр уақытта да әділдік жолында күрескер жан болсын, жан-тәнімен әділдікті сүйсін деп ырыммен есімін Әділ қойған екен әкесі. Екеуінің де арманы көкке ұшпақ. Оның үстіне бастығы Болатбекұлы да қыңыр кісі, бұйрық бергенді ғана біледі. Іскерлік қабілет, кәсіби біліктілік дегендерден ада адам. Бірақ принципшіл, сондықтан да осы істе қылмыскерді құрықтамаса, жұмыстан шығаратыны белгілі. Жалдамалы пәтерлердің жайы белгілі. Өзі аймақтық өкіл болып тұрған уақытта бұл жерде жеңіл жүрісті қыздар қызмет ететіндігінен де хабардар еді. Бар болса, істің ұшы осы жерден шығады. Көрген білгені болар деген оймен жалға берілетін үйлер орналасқан аудан тұрғындарынан, сол аймақта қызмет ететін тазалықшылардан түгел түсініктеме алды. Ерсілі-қарсылы ауланы айналып жүретін жастардан да жауап алған. Алайда істің аулысы алыс секілді. Ішінен күдігіне ілінген жеңіл жүрісті қыздар ғана. Бұлардың жеңгетайы Мая есімді түрік деуге де, қазақ деуге де келмейтін аралас қатынды жақсы біледі. Сыртартпақтау ниетімен бұлар офис атап кеткен дүкенге келді. Азық-түлік дүкені деген атауы жазылған маңдайшасы болмаса, негізгі қызметі қыз саудалау. Есігінен енген еркекке сәлем сауқатсыз: «Қыз дедің бе жігіт?» деді. Кейін көзі таныс Әділ екенін көрді. Бұл да талай тұзақтан аман шыққан әккі ғой, төтелемесе қиынды қиыстырып, ізін жасырар деген оймен қатынға сауалды ашық жолдады. Қаз-қатар марқұмдардың есімдерін атап, «Осы кісілерге қатысты не білесіз?» деді. Әлгі әйелде көп кідірмей олар қайтыс болатын түні жезөкшелермен уақыт өткізгенін және өзіне қыздарды апарып беруін тапсырғанын айтты. Бұл олардың үйреншікті тапсырмасы болатын. Керек кезінде ағалық қамқорлық жасап, кейін көңілдерін аулауды тапсыратын. Қысқа диалогтан кейін қоштасып шығып кетті. Деректер көп, тек отырып қорыту керек. Ең бастысы барлығы да жезөкшелермен бірге болғанын біледі. Күдік көкжиегі одан сайын тұманданып, қылмыскерді табу қиындай түскенін түсінді. Кімнің кінәлау керек? Барлығынан да жеңіл жүрісті қыздардың қабылдауында болған, бірақ шынашақтай ғана қыздар алып еркектерге алып ұруға дәрмені қалай жетпек? Оның үстіне жеңгетайдың айтуынша, қыздар жұмысын бітірген бойдан кетіп қалған. Марқұмдар пәтерде жалғыз қалыпты. Сонда бұл оқиғада тек қылмыскер ғана емес, қылмыскерлер болған ба? Бұл қыздардың артында кім тұр? Осы тұста күдік барлығын үйлестіріп отырған жеңгетай Маяға түсті. Осы қатын ғой, бір бәле келсе осыдан келеді.
Өлген қызметкерлердің бұларға деген ағалық қамқорлығы белгілі. Кейде біраз қаржы да алатынын көрген. Бұққан бастан сұққан, құлқынның қуатымен көп талап қойып, не болмаса ақшаға келісе алмай, осы жеңгетай қыздарына пәрмен етіп өлтіргізді ме деген ой шынайылыққа жақын секілді. Енді тек Маяны мойындату керек. Қыздар у беруі мүмкін, немесе масайратып басқалай жолмен де бақиғаттандыруы ықтимал. Кейін қылмысты анықтау оңай болмасын деген оймен қанжоса қылған. Әзірше ой осы. Жәбір шегушіні қалай жәбірлегенін анықтау үшін өзін жәбірленуші ретінде сезініп, орнына қойып көру керек. Бұл Әділдің академия оқып жүргендегі уақытта ұстазынан іс зерттеу бойынша алған кеңесі. Бала кезде естіген ақыл бұны талай істің басын ашуға көмек еткен болатын. Осы жолда марқұмдардың рөліне еніп көру керек. Көп ойланбастан әлгі дүкенге адам жіберді. Айтқанын айнытпай айтып, жақсылап жайғауын сұрап жатқанын және жас қыздар қызмет етсін деген сәлемін жеңгетайға жеткізді. Енді кешті күту керек. Бұрындары қанша суды қашып жүрсе де, бүгінгі түннің жайы ерекше. Жаңа түскен келін секілді қобалжиды. Бар ойы кезекті құрбан өзі болама деп қорқады. Кеш батқанша ішпеу керек, айтқанына көнбеу керек, ылғи назарда ұстау керек, демалатын уақыт емес деген есіртпелерді өзіне қайта-қайта қатаң тапсырып, кабинетінде айналып жүре берді. Әлгі пәтерден тірі шықса зор мәлімет алатындай, Аюдың апанына өз аяғымен баруға келісім берген ойлап өкінеді. Тағатсыз секундтар жылжып, сағат 8-ден өте жалдамалы пәтерге енді. Бөлмелерді әккі аңшыша тінтіп шығып, жарақат салуы мүмкін деген қатты ішкір ауыр заттардың барлығын жасырған болды. Тағы да сыбайластары болуы мүмкін деген күдікпен терезе, балкон есігі, артқы есік секілді ішке кіруге болатын жолдардың мықтап жабылғанын, сыртынан ашылмайтындығын тексерді. Адам сүюі ықтимал деген жерлердің барлығын бақылап шықты. Пәтерде өзінен басқа ешкімнің жоқтығын көргеннен кейін ғана көңілі жайланды. Пәтер қоңыраушысы. Үйдегі мүлгіген тыныштық табын бұзғандай. Салқын мұздай теріп бұрқ ете қалды. Қанша жыл қылмыскерлермен етене жұмыс өтілі бар, бұрын көпті бұның сонша қорыққаны күлкілі. Тіпті соңғы мәрте бұлай қашан қорыққаны есінде жоқ. Есік тұтқасына ілінулі тұрған ақ халатты асынып, дабыл басып тұрған қонағын күтіп алуға аттанды. Әдеттегідей есік дүрбішесіне үңіліп, жас әрі сұлу бойжеткеннің келіп тұрғанына көз жеткізді. Келдің бе? Иә аға. Красавица Мая. Бүгін райға жөнелтші мені. Шешіне бер. Мен ванна қабылдап алайын деді сыр білдірмеген болып. Сасқан үйректің артымен жүзгені қалай, райға жөнелтші деген жүргенде, шынымен бұл дүниеге аттансам не болмақ? Не үшін айттым? Осы түні қыз қолынан қаза тапсам да, жұмақты қатанбасым анық деп іштей күбірледі. Бұл оның қорқыныш пен күдік арасындағы өзін алдаусыратып басқа дүниеге ойын аударғысы келгендегі тапқан амалы. Таңды кірпік қақпай атырды. Қойнында жатқан қыз емес, қылмыскердің нақ өзі секілденеді. Қашан тарпа бас салады, әлде менің ұйқыға кеткенімді күтіп жатыр ма деп ойлап қояды. Төзімі таусылған соң, бұрын қайтыс болған полициясы қызметкерлерінің атын атап, бұрын естіген есімдерің емес пе? Мүмкін араласқан шығарсыңдар деп сауырт бақтады. Әрі айналдырды, бері айналдырды. Ақыры сырсандықтың құлыбы ашылғандай болды. Бұның бәрін білетіндей көрінгеннен қорыққаннан қыз жылап жіберді. Аға, мен ештеңе білмеймін. Біз тек жұмысымызды бітіріп, пәтерде жалғыз қалдыруымыз керек. Бізге айтылған әңгіме сол. Аға, құлың болайын, мен ештеңе білмеймін деп жылап жіберді. Жұбатып отырып кімнің тапсырма бергенін біліп алды. Күдіктенген Маясының дәл өзі. Жеңгетай пәрменен екетпей орындаған жүзекшілердің басқа малы да болмаған. Айтқан тілін алмаса, бұларға қатысты айланың сан түрін ұйымдастырып қойған жеңгелері. Ең бергісі жұмыссыз қалады. Алайда бұл оларды қылмыстық жауапкершіліктен босатпайды деп пайымдап, өзінше арыз сотында үкім кесіп қойды. Қызмет еткен жас қыз жылаған күйі киімін жинап, пәтерден шығып кетті. Енді Маяны күту керек. Өзіне тап беретін қатынды күткенімен ешкім келмеді. Жеті қаруын асынып, есіктен енген жанға ескертусіз оқ атамын деген ойы далбаса болып шықты. Шамасы өзі күдіктінің қызыл тізіміне енбегендей. Әйтпесе үйреншікті сценарий бойынша ендігі өлу керек еді. Ертесіне меңзең күйде үйіне оралмастан кабинетіне барды. Ұйқылы ояу, түнімен демалған адамда ненің ақылы болсын. Қылмыскер психологиясын зерттеп отыр. Мүмкін емес. Қалайша бір жерден қате жібермейді. Маяға не үшін керек бұл өлім? Өз қолын өзі кесе ме? Кәсібінің жоталарда жоғары дөңгелеу үшін көмек етіп отырған бұларды неге өлтірген? Дейді. Шырр!
Телефон соғып отырған Болатбекович екен. Бастығына болған жағдайды бастан аяқ баяндап берді. Ақылсыз, ашуға ерік бергіш бастығы әңгімені шала тыңдап, әлгі жеңгетайыңды аса ауыр қылмыстық оқиғаға күдікті ретінде тұтқындаңдар, істі өз қолыма аламын деп бұйрық берді. 7 рет өлшенбей кескен тон келте болатынын жақсы біледі. Бастығының бұйрығын жасаса, нағыз ұрыны ұстаған бола ма? Фешкалар күш көрсетіп, негізгі көзірлерді жіберіп алатындай. Айналшықтап жүріп, Болатбековичтің бұйрығының күшін жойғызды. Аздаған уақыт керек екенін, істі толық ашатындығын, нағыз қандықол қылмыскерлердің ұсталатындығын айтып сендірді. Оның үстіне жас шамасы 40-тан асып 50-ге ентелеп қалған әйелдің тепсе темір үзердей еркектерге зауал келтіре қоюы екі талай. Әрі оларсыз бұл қара кәсібі өрге домаламасы анық. Оның қатысы болуы мүмкін болғанымен нақ қылмыскер ол емес. Енді секен бермеу керек. Әлділ Маяны тура айыптау қылмыскерді үркітіп алу, тіпті уысынан шығарып алу екенін біледі. Ізін бағып көру керек. Тағы да Болатбековичтің қоңырауы безек қақты. Саған әлгі жеңгетайды ұстап әкел деген жоқпын ба? Мынау не болды енді? Сол аймақтағы тағы бір кісі өлімі. Бұл жолы 18 жасар қыз жертөледен өлі табылыпты. Біздің жігіттердің айтуынша проститутка ол. Майыны тұтқындайтын бол, деп айғайдың астына алды. Аталған көп қабатты жертөлеге барды. Жағдайы тіпті ушықты. Қайтыс болған қыз әлгі түні ғана өзіне қызмет еткен жезөкше екен. Өзінің қателескенін білді. Ішінен қызға бару, оны ашық диалогқа тарту ақымақтық деп баға берді. Енді Болатбековичке қайтыс болған қызбен қатынасқа түскенін, оның да өзі іздеп жүрген күдікті қолынан қайтыс болуы мүмкін екенін қалай айтпақ, қалайша қателесті. Екі ортада жас қашынды қаза қылды ма? Алайда көңілге дәт болатынын, күдікті ізін жасыруға көшті. Ондайда кәсіби келлердің өзі қателеседі. Қашқан сайын қателесу жағдайы ықтимал. Қыз өлімінен кейін Маяның азық-түлік магазині жұмысын тоқтатты. Өзі ізім қайым жоқ. Іздестіру жұмыстары басталып кетті. Бұлтартпас тергеуге тартылу туралы бұйрық бар. Жеңгетай суреті қала көршілері мен адам көп жиналатын аймақтарға толық ілінді. Алайда Мая түгілі көлеңкесі де көзге түспейді. Жер астына түсіп кеткендей. Келер аптаның дүйсенбі күніне дейін іс жабылмаса, әділ жұмыстан босату туралы бұйрыққа Болатбекович қол қоятындығын жеткізген. Жексенбіден бірінші күнге қараған түні әділ соңғы қызметтік кезекшілігін өтеуге шықты. Суыртпадан ақпарақты алып, жұмыстан өз еркімен шығуға өтінішін жазып қойды. Таң атса, сүйікті басшысына апарып тапсырмақ. Ендігі жерде қандай тіршілік ететінін де ойланып қойды. Қалың ой үстінде отырып көзі ілініп кетіпті. Түсінде марқұм әкесі, балам, бәрі жақсы болады, еш ойым шекпе деп жатыр екен. Бұның ұйқысын әділ, қару-жарақ қоймасының кілті қайда? Деген әріптесінің даусы оятты. Түнгі және күндізгі құрамның ауысым уақытындағы қару тапсырып, қару алу уақытына керек кілтті қалтасына ұсынды. Кенет, кілт? Я, кілт болу керек. Қалай аңғармағам? Кілт қой, деп айғай салып тыныш түннің берекесін алды. Әріптесі не болғанын сұрағанымен, мардымды ештеңе айтпай, кілт болу керек деп айғайлап, қол шапалақтай берді. Я, жұмысын бітірген бойдан кетеді. Кез келген адам есікті ішінен құлыптайды. Әсіресе біздіңкілер ашық қалдырмайды. Кілт дейді, яғни күдіктіде кілт болған, деп ой түйді. Енді барлық пәтердің кілті кімде болуы мүмкін? Жалға берілген пәтерлердің иелері әртүрлі. Бірі болса, бірі болмайды. Сонда кім? 8-дің соңғы секундын соқтыртып, Болатбековичтің кабинетіне кірді. Дегенмен бастығы суық жүзбен қарсы алды. Қатулы қабағынан маңызды әрі жағымсыз жаңалықпен бөліскелі тұрғанын байқау қиын емес. Тәг әділ, сен жақсы жігітсің, бірақ мына қылмыс ашылуы қажет. Сен жұмыстан босатпасам, өзім қызметтен кетуім керек болады. Білесің ғой, бізде кінәлі біреу болу керек. Сен боссың, деп шығарып салды. Кілт жайлы қанша айтқанымен Болатбекович құлақ аспады, және енді бұл іске қатысуын тыйым салды. Кедергі келтірмеуін бірнеше мәрте қайталап қатаң тапсырды. Енді жұмыссыз. Алло, әділ, кадр бөлімінен приказ шықты. Жұмыстан шығып жатыр екенсіз, кабинетіңізді тазалап тапсырыңыз. Жөндеу жұмыстарын жүргіздіріп, келесі иесіне тапсыруға дайындауымыз керек, деп әріптесі хабарласты. Телефон тұтқасынан сөйлеп тұрған адамның тазалық деген сөзі бұған бір ой салды. Я, табылды. Енді дәлелдеу керек деп, алыбұша шағын мөлтекті тазалау жұмысымен айналысатын мекеменің жертөледе орналасқан офисіне жүгіре жөнелді. Ол жерде сантехник отырады.
және онда апаттық жағдайларда үй иесі пәтерінде болмаған уақытта орын алған кезде ашып, кіріп жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін кілт болатындығын есіне оралды. Қылмыскер сантехник деп барындығанша қайталай берді. Барғаны сол, жағасын ұстады. Жарық көмескі түскен жертөледе қаз-қатар ілінген фотоларды көрді. Өзінің фотосы және белгісіз жағдайда қайтыс болған 7 полиция қызметкерінің суреті тұр. 8-ші өзі. Қазір Әділ ішкі істер саласының құрметті қызметкері. Ол туралы телебағдарламалар дайындалып, газет беттеріне бірнеше рет мақалалар жазылды. Құқық қорғау саласының қызметкерлерінің арасында тірі аңызға айналды. Оның ізкесудегі шеберлігіне сүйсінетіндер көп. Қылмыс толық дәлелденіп, сот өткеннен кейін ғана әлгі сантехниктің бұрын құқық қорғау саласында қызмет еткені, қызметін асыра пайдаланып, заңсыз жалдамалы пәтерлер беру ісімен айналысқаны, сондай-ақ жеңіл жүрісті қыздар саудасына қамқорлық танытқаны белгілі болды. Сол үшін бірнеше жылды темір тордың арғы жағында өткізген. Ал адам қолынан қаза болған 7 полиция қызметкері оның сыбайласы болған. Алайда бар жауапкершілікті оған аударып, сытылып кеткен. Сантехник кек алу мақсатында 8 адам өліміне тиянақты дайындалған. Ал Әділдің ол сапта не үшін жүргені белгісіз. Мүмкін ізіне түскен қызметкерді де құртқысы келген болар. Соңы. Рахмет.